Жертөледегі жұмбақ өлім. Елордадағы орталық теміржол ауруханасының ғимаратынан өлі азаматтың мәйіті табылды. Қазір 33 жастағы марқұмның ауыр соққыдан қаза болғаны белгілі болды. Тәртіп сақшылары күдікті азаматты да ұстаған, бірақ бұл екеуінің емдеу мекемесінің жертөлесіне қалай жайғасқаны құпия қалып отыр. Тілшіміз Диас Нұрақын осы сұраққа жауап іздеп көрді. Бұл қылмыс қаланың қақ ортасындағы орталық жол ауруханасының мына жертөлесінде болған, яғни аш суды асыра сілтеп қойған қос азамат бір-бірімен сөзге келіспей қалған. Соның арты мінекей қайғылы жағдаймен аяқталып отыр. Ең қызығы күндіз-түні күзетілетін бұл мемлекеттік мекемеде бұл азаматтардың қалайша мекендеп келгені жұмбақ қалып отыр. Қазір қылмыс болған жертөле жабылып, есігіне қара құлып салынған, бірақ темір тордың арасынан қан іздері мен жыртылған киімдерді анық аңғаруға болады. Ал аурухананың ауласы бұрушысы мұнда бөтен адамдардың жиі жиналатынын айтуда. Вообще этот подвал всегда открыт? Нет, закрыт, просто сломали. Кто сломал? Аурухана жертөлесінде белгісіз біреудің өліп жатқанын тәртіп сақшыларына күзетшілер хабарлаған екен. Оқиға орнына келген сақшылар оның ауыр соққыдан мерт болғанын анықтаған. Тіпті сараптама нәтижесінде марқұмның таяқ жегенін растаған. Сондықтан тәртіп сақшылары жедел топ құрып, қылмыстың ізін суытпай күдіктіні құрықтады. Одан жауап алу барысында ол осы жертөледе бір айдай өзінің жолдасымен тұрып жатқаны және осы жерде жиі спирттік ішімдік ішіп ішетіндерін айтты. Осындай бір отырыстың кезінде ол екеуінің арасында жанжал шығып, аяғы соңы төбелеске айналып, ол өзінің жолдасын ауыр бір затпен басынан ұрғанын ұрып, сол жерден қашып кеткені туралы айтып берді. Бір қызығы, аурухана жертөлесіне жайғасқан ішкіштерді бірде бір жан байқамапты. Бірақ біздің түсіру тобымыз барғанда емдеу мекемесінің басшысы сұхбат беруден бас тартып, аттонын ала қашты. Объект режимный. Получайте разрешение на съемки. Там и приходите. Қазір қамауға алынған азаматтың үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Әзірге оның еш жерде жұмыс істемейтін, үйсіз күйсіз жүрген Ақмола облысының азаматы екені анықталды. Диас Нұрақын, Тимур Есенаманов. 7-арна.